Республикалық Қызыл Жартай қоғамдың Павлодар облыстық филиалы да елімізде жүріп жатқан қайырымды істер марафонына қатысуға бел буған. Естеріңізге салайық, бұл марафонның өзі Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналды. Және соның шеңберінде қайырымдылық көмек, Екібастұз қаласындағы өмірлік қиын жағдайға тап болған тұлғаларды қайта әлеуметтендіру орталығына тапсырылды. Павлодарский областной филиал общества Красного полумесяца Республики Казахстан. Қызыл Жартай қоғамның Павлодар облыстық филиалы Біріккен Араб Эмираттарының Қызыл Жартай қоғамның қолдауымен гуманитарлық көмек көрсетуде. Оның өзі қайырымды істер марафоны шеңберінде жүзеге асуда. Соның аясында біз Павлодар облысындағы 6 мекемені қамтыдық. Оның екеуі балалар орталықтары, үшеуі ересектерге арналған мекеме, және тағы бірі аналар мен балаларға арналған дағдарыс орталығы. Қаламыздағы қайта әлеуметтендіру орталығына 30 матрас, 30 көрпе, 30 төсек орын жиынтығы табысталды. Я хочу поблагодарить. Қызыл Жартай қоғамының Павлодар облыстық филиалына көрсетілген қайырымдылық көмектер үшін ризашылығымызды білдіремін. Олар бізге матрастар, көрпелер, төсек орын жабдықтарын әкеліп берді. Сол үшін алғыс айтамыз. Орталықта бүгінгіні 46 адам пана тауып жатса, оларға деп Наурыз мейрамына қатысты мерекелік шараларды ұйымдастырылған жомарт азаматтардың арқасында мерекелік дастарханда жайылыпты. Получатели услуг. Біздің орталықтың қызметкерлері мен оның қызметін алушылардың атынан қала тұрғындарын Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Ақ мол болып, Наурыз құтты болсын. Қызыл Жартай қоғамының өкілдері сонымен қатар өмірлік қиын жағдайға тап болған балаларды қолдау орталығына барып, ол мекемеге төсек жабдықтың 15 жиынтығын 15 көрпе мен 40 балаға арнап күртелер табыстады. Сонымен қатар коронавирус жұқпаның алдын алуға арналған ақпараттық материалдар да таратылды.